Аяз Атайы Екібастұз қаласының Шахтер мәдениет және демалыс саябағында бой көтерді. Онда қала тұрғындарын Аяз Атаймен қаршағыс қарсы алып, ыстық шай ұсынып, тәттілерден дәм татқызды. Шахтер саябағының әкімшілігі барлығына бейбіт өмір, жақсылық тілейді. Біздің қаламыз гүлденіп, дами берсін. Барлықтарыңызға табыс тілейміз. Жаңа жыл барлығымызға қайырлы болсын. Аяз Ата үйіне кез келген адам жаңа жыл мерекесінің басты кейіпкерлерімен суретке түсіп, бір дастарханнан дәм тата алады. Балақайларымыз болса өздерінің тақпақтарын айтып, Аяз Атаның қолынан сыйлық алуларына мүмкіндік бар. Екібастұз қаласының тұрғындары, сіздерді жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Айта кетуіміз керек, Аяз Ата үйі әсем безендірілген. Алғашқы қонақтары екібастұздық бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері болғанмен, басқа да қала тұрғындары кіріп, ыстық шай ішіп үлгеріпті және бастапқы пікірлерімен бізбен бөлісті. Павлодар только что. Жаңағына Екібастұз қаласындағы Шахтер саябағында орналасқан Аяз Ата үйінде болып шықтым. Жақсы екен, тамаша көңіл күймен қарсы алды. Келіңіздер, сіздерді де күтуде. Сонымен қатар Шахтер саябағы да мерекеге сай безендірілген, сырғанақтар жасалып, мұз айдыны құйылған. Сондықтан әркім өзінің қалауына қарай тамаша демалады деп ойлаймыз.